Терапевт ангиогенез, аяқтағы атеросклерозды, инновациялық емдеу әдісі. Аяқтың төменгі жағындағы күретамырдың өсуіне ықпал етеді. Жылдам жүру кезіндегі ауруды азайтады. Отасыз. Ангиомед медико-хирургиялық орталығында. Нижний жолы 81, телефон 96-84-08. Астанада ТМД мемлекетаралық мәжілісі өтіп, онда әлемдік денсаулық сақтау ұйымымен өзара ынтымақтастықты дамыту мәселелер талқыланды. Мәжіліске ТМД, Швейцария, Түркия және Қазақстан денсаулық сақтау министрлігі мен республикалық денсаулық сақтау орталығының өкілдері қатысты. Іс-шара барысында 71-ші әлемдік денсаулық сақтау ассамблеясы резолюциясына және 2019-2023 жылдарға арналған 13-ші жалпы бағдарлама жұмысына ұсыныстар айтылды. Мәжіліске қатысушылардың айтуынша, жалпы бағдарлама жұмысы стратегиялық маңыз бар жоспарларды іске асыруда, бағдарламалық бюджетті қамтып, оны тез әрі сапалы орындауда басшылық етіп, 2 жылда жүзеге асыруда есептесетін болады. Мәжілісте сондай-ақ алғашқы медико-санитарлық көмек көрсетудегі мәселелер көтерілді. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау министрлігінің бастамасымен пациентке қажетті денсаулық сақтау аясындағы қызмет көрсетуді интеграциялау жобасы мемлекеттік органдарда іске асырылуда. Бұл бағытта біздің елдің ұсынып отырған жобасы халықты өз денсаулығын басқаруда белсенді қатысуға үйрету. Бұл мақсатта еліміз алғашқы көмек көрсетудің ұлттық концепциясын жасаған. Мәжіліс барысында қатысушы мемлекет өкілдері денсаулық сақтауды қаржыландыру реформасы барысында өзара ынтымақтастықты орнатудағы мәселелермен ұлттық есеп, әлеуметтік медициналық сақтандыру және дәлелдемелі медициналық мәселелерін өзара жан-жақты талқылады. Маңғыстау облысында жұқпалы аурудың алдын алу мақсатында осы кеселдің 21 түріне вакцина салу тегін жүргізіледі. Алайда жыл басынан бері өңірде 1067 адам екпеден бас тартқан деп хабарлайды Қазақпарат. Жоспарлы иммунизациялауды жүргізудің арқасында соңғы 10 жылда Маңғыстау облысында жұқпалы аурулар оба, іш сүзегі, дифтерия, сірспе, полиомиелит сияқты індеттер тіркелмеген. Ақтау қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әлия Жұмажанованың айтуынша, соңғы уақытта вакцинаға қатысты кертартпа пікірлердің салдарынан ата-аналар екпе салудан бас тартып жатыр. Бұл қауесетті растамаймын, өңірде вакцинаның кері әсері тіркелген жоқ. Сондықтан барлық Маңғыстау тұрғындарын, барлық жастағы адамдарды ұлттық күнтізбе бойынша екпелерді уақытылы алып отыруға шақырамын, дейді Әлия Жұмажанова. Айта кетейік, қазір облыста иммундау апталығы өтіп жатыр. Еске сала кетсек, денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық эпидемиялық сараптама және мониторинг ғылыми практикалық орталығы инфекциялық және паразиттік ауруларды эпидемиялық бақылау департаменті директорының орынбасары Айнагүл Қуатбаеваның айтуынша, 2018 жылдың 1 қаңтарына дейінгі статистикалық мәлімет мәліметте вакцинацияға сенбейтіндер саны 12700 адамға жеткен. Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев өңірде туберкулезден емдейтін дәрігерлердің жетіспейтінін айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Туберкулез бойынша өңірде ем-дом жүргізетін фтизиатрлар жетіспейді. Өткен аптада республиканың бас фтизиатры мен туберкулез мәселелері жөніндегі институт жетекшісімен жиналыс өткіздік және жоспарлар жасадық. Педагогтар мен дәрігерлердің жетіспеушілігі өте өзекті болып отыр деп жауап берді Нұрлан Ноғаев журналистердің сұрағына. Оның айтуынша, медициналық жоғарғы оқу орындарының студенттері фтизиатр мамандығын таңдауға қорқады. Жастар бұл саланы таңдауға қорқады. Дәрігерлердің өз қорқады. Өткен жылы 240 дәрігер жетіспеушілігі болды. 126 дәрігерді шақыра алдық. Оның 75-і оқуды жаңа бітірген жас мамандар. Биыл 100-ге жуық дәрігер шақыруды жоспарлап отырмыз. Туберкулезбен күрес мәселелерімен айналысатын мамандарды, фтизиатрларды баспанамен қамту бойынша шараларды қолға аламыз, деді Нұрлан Ноғаев. Атеросклероз бен варикоздың нақтылығы жоғары ультрадыбысты диагностикасы. Өзіңізді инсульт, инфаркт және тромбоз қауіптерінен құтқарыңыз. Емдеу диагностикасын медицина ғылымдарының кандидаты Безменов Иван Михайлович жүргізеді. Нижний жолы 81, телефон 96-84-08.